Şit elde turup özbekçe vağız aytatın vağızçılardan kaup katerler bar, onu moyındaymız. Abdullah Zufar, Samarkandi, dini alauzdukka akeletin sonra ekstremistik, teröristik sipattagı kontenttär salıp jatadı. Mısalı bıltırgı jılı 20 000'a juuk деструктивті діни ағымды уағыздаушы видеоларды анықтап бұғаттауға ұсындық. Жалпы олар адамдарға өту үшін бірінші алғашқы кезекте діннің жақсы сипаттарын бірінші қолданады. Діндегі адамдар мынандай мінез құлқынан былай болу керек деген сияқты, одан кейін құлшылықтар жайлы айтып келеді дағын, бірақ соның арасында біздің дәстүрлі дінімізге қарсы бір белгілі бір мөлшерде бір қарама-қайшы тудыратын сөздер келтіріп өтіреді. Қоғамдағы әлеуметтік жағдайға қатысты болсын, қызыл талқылауда болып жатқан тақырыптарды көтере отырып, өздерінің идеологияларын тықпалауға тырысады. Мысалы айтатын болсақ, кешегі Израильдегі Хамасты айтып отыратын, Палестинада мұсылмандар осындай қиыншылық жағдайда деп айтып келе отырып, сол жерге мысалы бір жихадтық, болмаса соларға бір ақшалай қолдау көрсету туралы, болмаса белгілі бір ұлтты жек көруге әкеп келетін тестер қолданып кетеді. Дін мәселелерін зерттеу орталығының өзінің әлеуметтік желілерде ресми парақшалары бар. Сол арқылы біз халыққа дұрыс діни танымдық ақпараттарды ұсынамыз. Жастардың діни сеніміне әлеуметтік желінің әсері қандай деген тақырыпта сауалнаманы жыл сайын жүргіземіз. Сол кезде біз байқаймыз, сіздің қарап жатқан материалдарға әкешеңіз қарай ма дегенге көбісі қарамайды дейді. Одан кейін сіз діни ақпараттарды қайдан аласыз дегенде көпшілігі әлеуметтік желілерден дейді. Әлеуметтік желілерде сіз кімді тыңдайсыз, жаңағыдай өздері фильтрсіз тыңдай беретін әрекеттер көптеп кездеседі. Мына ата-аналарға айтар кеңесім, егер осындай баласының дінге қызығушылығы оянып, дінге қатысты көптеген видеолар қарайтын болса, осы біздің орталыққа келіп, сол көріп жатқан видеолардың бір тексертіп алса болады.